Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге мен Али. Қалайсыңдар қыздар, жігіттер, барлықтарына салам. Бүгінгі видеода мен сендерге осы шприц точно шығамын және де қашан шығады соның барлығын видеода айтатын боламын, және де осы жақында шыққан ивенттер, событиялар және де осы 29 шілде күні болатын обновлениеде шығатын питомец пен персонаж жайлы айтатын боламыз. Сондықтан да видеоны соңына дейін қара. Арнаға тіркелмеген болса міндетті түрде тіркеліп кет және де лайкыңды басып күшті комментарий қалдырып кет. Ал біз видеоға кеттік. Ең бірінші видеоның басын осындай кішкентай жаңалықпен бастағанды жөн көріп отырмын. Бізде плюс спасқа бір урон, спаспен атыспайтындар түсінбейді, негізінде спастың қазірде уроны өте жақсы. Оған плюс бір урон қосылса да Винчестерден кем болмайтын айдан анық, просто четкий болады. Және де новый персонаж туралы айтайын. Новый персонаж бізде футболист, аты Лукас, просто топский персонаж, бірақ пока что қандай навигі бар екен білмеймін. Енді түріне қараса просто топский сияқты көрініп тұр. Өзін топский деп ойлап тұрмын, өйткені обновление үлкен болады. Сол обновлениеде бізді лақтырып кетпей четкий персонаж шығарады деген ойдамын. Және де сол персонаж барлығы өте керемет. Ойлаңыздар, пингвин питомец шығарады. Пингвин питомец, реально мына пингвин питомец вообще жестко. Пингвин түрін қараңыз достар. Кәм басына ванданг табылған, үстіне вообще сумкасы табылған, толстовки болған, кроссовки вообще четкий, кәдімгідей жесткий үйлеседі. Ал бұл болса сол пингвиннің барлық скиндары төртеуі де топ, ешқайсында кемістіре алмайсың, төртеуі де вообще топ. Осы пингвиннің қандай адамға тигізетін пайдасы бар деп ойлауларыңыз мүмкін. Мен сіздерге бұны видеоның соңғы жақтарын айтатын боламын, сондықтан да видеоны қарай беріңіздер. Видеоның соңғы жағында міндетті түрде бұның қандай қасиеті бар екенін айтатын боламын. Және де бізде осы жақында шыққан, осы 2 күн болды уже ивент. Осы ивент, яғни краскілеу керекпіз. Бұл краскілеу осының алдында біздің регионда бір рет шыққан болатын. Мынау енді менің краскіме мән бермей қойыңыздар, енді өтірік краскілеп тағы. Мына енді маңызды емес, әдемі краскілейсің бе? Қалай краскілейсің? Все-таки саған осы приздарды беретін болады. Бізде уже 4 приз бар, және де ең главный приз футболка мен шалбар, осындай, простой, обычный, осындай шалбар. Бұл вообще нормас, негізді халявщиктерге өте нормас. Ал бұл енді тағы да мелч нәрсе, G18-ге осындай золотыстый скин. Бұның ешқандай да меткісі жоқ, әшейін просто так скин. Әдемі, бір қарағанда золотой дикілдан аумай кететкен шынында да. Және де тағы да мелч нәрсе, осы обновлениеде шығатын нәрсе. Біз просто складқа кіргенде бізді енді осындай нәрсе күтетін болады. Яғни бетті тоже да бір нәрсе етіп бөліп тастайды бетті. Яғни менің алдыңғы видеоларымды мән беріп қарап жүрсеңіздер, тоже видеоларымда көрсеткен болатын. Видеомда көрсеткен набор сеттардың барлығы енді 6 бөлікке бөлінген. Сол точно сол 6 бөлікке бөлінетіндей бізге склад жасап берген болады. Склад жасап береді енді бұйырса. Осындай, керемет деген ойдамын. Біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Маған мысал үшін ұнап тұр, ешқандай кінә таққым келмейді. Әдемі, четкий, жестко істелген. Және де ең соңғы видеоның атынан айтылғандай кереметтей шприц. Және де осы жерде пингвиннің қандай адамға көмегі бар екенін айтатын боламын. Бұл шприцті уже бета версияда қосты. Бұны уже бізді обновлениеден кейін қосады. Ал бұны енді мен ойлап қарасам, шприц барлығында болса, сонда дейтін қай адам жатқызсам да бұл міндетті түрде тұрып кетеді деген ойдамын. Ал мына видеоны дұрыстап қараңыздар. Мына видеоны дұрыстап бір нәрсе түсіне аласыздар деген ойдамын. Мына видеоның ең басты нәрсе, мен мына жерде байқағаным, жалғыз бұл видеода ғана емес, мен тағы да фотолардан да, осы видеоның превьюынан қарасаңдар, қасында пингвин тұр. Пингвин тұрған жерде шприц тұр. Значит, пингвин бізге тек шприцті береді, достар, көріп тұрып. Пингвині барлар ғана осы шприцті ала алатын болып тұр. Значит, атак бұлай пингвині жоқтар, бұл шприцпен қолданылмайды. Негізінде Гарена мына жағын енді просто уммен жасаған, просто ақылмен четко етіп істеп тастаған, реально. Мен өзім ойлап тұрсам, каждый игрокта сонда шприц болатын болса, онда ол қызық емес қой, қайсысын жатқызсаң да ол спокойно тұрып кете алады. Ал тек қана пингвині барлар ғана осыны қолдана алады деп өзім болжап тұрмын. Негізінде дәл солай болады, достар, маған сеніңіздер, өйткені нечестно көреді, каждый адам нок етіп тастасаң, ол спокойно тұрып кететін болса, ол реально вообще нечестно көреді. Мен айтқан мына жерде мен точно кетті. Мен ешқай жерден көрген жоқпын. Бұны тек қана фото видеоларға қарап осылай ғана болжап тұрмын. Және де бізге осы обновлениеде осындай бізге автомат қосады. Түріне қараса енді мүлде атылмайтын автомат сияқты какой-то. Бірақ та бұның пока что қандай меткісі бар екен білмеймін. Бірақ та бір видеодан көргенде бұның әр патроны 33-34 хп-дан алып тұрды. Вроде
ол дейтін томсондыкымен почти бірдей деген сөз, значит нормально автомат болғаны алдағы уақытта скин шығады и вообще четкий автомат қылып тастайды. Ну вроде нормально сияқты, өзіме бір түрлі болып тұр. И бізде осындай қысқаша видео шықты, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Артыңа жазылып міндетті түрде лайктарыңызды басыңыздар. И күшті болды деген ойдамын, өйткені мен еш жерде айтылмаған жаңалықтардың барлығын ең бірінші болып айтып отырмын. Сондықтан да давайте келесі кездескенше.